Өңірге жұмыс сапарымен индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Ержан Мырзабаев келді. Ол Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада солтүстік қазақстандықтармен кездесу өткізді. Жиын әдеттегідей баяндамадан басталды. Астанадан ат терлетіп келген азамат аймақтың даму барысына тоқталды. Жалпы көрсеткіш көңіл көншітеді. Алғашқы жарты жылдықтың қорытындысы бойынша жалпы өңірлік өнім көлемі 606 миллиард теңгені құрады. Бұл өткен жылы тіркелген көрсеткіштен 2,2%-ға көп. Өңдеу өнеркәсібіне 270 миллиард теңгеге жуық инвестиция құйылды. Өңір үшін өте жақсы көлем деп айта аламыз. Дегенмен бұған тоқ мелісуге болмайды. Көрсеткішті одан әрі ұлғайту қажет. Жергілікті билік бұл бағытта аянбай еңбек етіп те жатыр. Көп кешікпей олардың әсері экономика мен халықтың тұрмысында сезіледі. Өңірде мемлекет басшысының өңдеу өнеркәсібін одан әрі дамыту және импортты алмастыру жөніндегі тапсырмасын орындау бойынша 35 инвестициялық жоба қолға алыныпты. Олардың жалпы құны 414 миллиард теңгені құрайды. Бастамалардың арқасында облыста 6000-ға жуық жұмыс орны құрылмақ. Ержан Мырзабаев баяндамасында ауыл халқын орталықтандырылған сумен қамту мәселесіне де тоқталды. Бүгінде өңірдегі бұл көрсеткіш 84%-ді құрайды. Ал республикалық 90%-ның үстінде. Демек, жұмысқа қарқын қосу қажет. Облыс әкімінің орынбасары Сәтжан Абылалиевтің сөзінше, қазір жергілікті билік президент тапсырмасы аясында тер төгіп жатыр. Міндет 2026 жылға дейін 220-дан астам елді мекендегі әр үйге тіршілік көзін кіргізу. Оның ішінде 20 адам тұратын елді мекендер бар, 20 адам тұратын елді мекендер бар. Соның бәріне қалай арзан, сапалы су жеткізу бағдарламасы жасалған. Жыл сайын өзіміздің жоспарымыз бар, сол жұмыстар жасалатын болады. Егер осы жоспарымыз оны қаржыландыру уақытында болған жағдайда 26 жылға осы жұмыстарды түгелмен бітіреміз ғой деп отырмыз. Қазір облыстағы жолдардың 74%-ы жақсы және қанағаттанарлық күйде. Мақсат көрсеткішті 95%-ға жеткізу. Ол үшін Аққайыңдар өлкесінде жылда жүздеген шақырым жол қалыпқа келтіріліп жатыр. Бұл ретте сапаға баса назар аудару қажет. Іс жүрдім бардым атқарылса, тексеріс көз жұма жүргізілсе, қап-қап қаржа желде ұшқан қаңбаққа айналады. Мұндай сәтте жауапсыз мердігер жазарқалауы тиіс. Ақау жіберген болмаса дұрыс міндетін орындамаған мердігерлер ондай болып жатыр. Бірнеше мекемені біздер шарттарын бұзып жосықсыз мердігер санатына қостық. Ол жерде тек қана мердігер ғана жауап бермейді, технологиялық қадағалау қызметкерлері де бар. Кездесудің екінші бөлігінде залдағы адамдар вице-министрге толғандырған сұрақтарын қоя алды. Көбін жол мәселесі алаңдатады. Ал жолаушы тасымалдаушы Болат Рахимовты субсидия жайы толғандырады. Қала ішінде жолаушы тасымалымен айналысатын кәсіпкерлерге республикадан субсидия бөлінуі мүмкін бе? Осыны білгім келеді. Әзірге бұл мүмкін емес. Кәсіпкер осындай жауап алды. Жиын соңында облыс әкімінің орынбасары Сәтжан Абылалиев, индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Ержан Мырзабаевтан көтерілген маңызды мәселелерді билікке жеткізіп, қарастыруды сұрады. Кездесуден кейін атқамінер тұрғындарды жеке қабылдау өткізді. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК.